Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, Мейрам Гүлмәдәлі өздеріңізбен бірге. Бүгін біз зейнетақы қорындағы ақшаны қалай тиімді пайдалануға болады, қай бағытталуға болады, қай бағытталуға болмайды деген тақырыпты қозғаймыз. Студиямызда өте сіздер үшін пайдалы қонақ деп есептеймін мен Мұрат Шәріпов мырза келіп отыр. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамының басқарушы директоры. Қош келдіңіз, Мұрат аға, студиямызға. Енді мына мәселені айтсақ, иә, биыл тағы да шектік мөлшерден асатын зейнетақы қорындағы жиналған қаржыңызды тісіңізді емдету үшін, яғни стоматологиялық ем алу үшін, немесе тұрғын үйіңізді жақсарту үшін алып жаратсаңыз болады. Дұрыс қой? Енді шектік мөлшер қалды. Осыны анықтап алайықшы бірінші. Яғни әр жастың өзінің шектік мөлшері, иә, ол қалды. Дұрыс қой? Өзгеріссіз. Ең төменгі жеткілікті шек ол жыл сайын өзгеріп отырады. Yeah. Жыл сайын жылдың аяғында бірыңғай жинақтау зейнетақы қоры осыны есептеп жариялауға міндетті заң бойынша. Сондықтан жылдың аяғында біз келесі жылға есептеп жариялайтын боламыз. Бұл неге байланысты? Бұл ең төменгі күнкөріс деңгейіне байланысты, және де басқа да мемлекеттік жаңағы бағдарламада, мемлекеттік бағдарламада белгіленген параметрлер бар, соған байланысты ең төменгі зейнетақы бар, базалық зейнетақы бар, соның бәрі есептеліп отырып шығарылатын актуарлық есеп. Енді қараңыз, Мұрат мырза, мен сол жылдан жылға өзгеріп отырады. Ол жылдан жылға өзгереді, бірақ өседі жыл сайын. Енді басқа нәрселерде өсіп отыр ғой, ең төменгі жалақы өсіп отыр. Жоқ, енді егер де ол тағы да өседі деген сөз. Енді ең төменгі зейнетақы, ең төменгі жалақы азайса, ол әрине бір орында болуы мүмкін, немесе көбірек өспеуі мүмкін. Мысалы, бірінші жылы бізде көбірек өсті де, былтыр аса көп өскен жоқ, өйткені ең төменгі жалақы көп жоғарылаған жоқ. Мысалы, 45 мыңнан ең төменгі жалақы 70 мыңға шейін өсті, сол кезде өзгеріс көбірек болды. Ал былтыр болса 15 мыңға ғана өзгерді, сондықтан ол ең төменгі жеткілікті көп өзгерген жоқ. Жақсы, шектік мөлшер қалады дегенді анықтадық. Енді шектік мөлшерден асып тұрған сумманы жаңағы екі мақсатта ғана пайдалануға болады. Дұрыс қой? Стоматологиялық тісін емдеу үшін, немесе тұрғын үйін жағдайын жақсарту үшін. Тұрғын үй жағдайын жақсарту деген ол жаңадан пәтеріңді, пәтер алу, немесе пәтеріңді ұлғайту, немесе пәтеріңе жөндеу жұмыстарын жүргізу. Иә, осыған алуға болады. Осыған дейін қанша сумма бердіңіздер сіздер осы мақсаттарға? 21-ші жылдан бастап. Бүгінгі күнге дейін 4 триллионнан астам қаржы берілді. Ақша берілді зейнетақы қорынан. Бұның 3,5 триллионы ол тұрғын үй жағдайын жақсартуға, ал қалған жаңағы 500-ге жуық қаражат ол жаңағы емделу мақсатында жұмсалды. Негізі үлкен қаражат қой? Үлкен қаражат. 2 миллионнан астам азамат қолданды. Сондықтан басында жоспарлаған кезде 1 миллионның маңайында болып еді, бірақ кейіннен жаңа қолдану мүмкіндіктері кеңейтілді. Сондықтан 2 миллион 200-ден астам азаматтарымыз осы қаражатты қолданып, біреулер жаңағы ипотекалық несиесін жауып атса, біреулер жаңадан тұрғын үй алып жатыр, біреулер денсаулығын емдетіп жатыр. Енді әрине бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының жұмысы, егер де азаматтың жеткілікті шектен асқан соммасы, немесе басқа да жаңағы талаптарға сай келетін жағдайда ақшаны қолдануына болады. Мысалы, жаңағы әскери салада қызмет атқарған азаматтарымыз толық жинаған ақшаларын қолдануына болады. Бұл дегеніміз басында рұқсат етілмесе, кейіннен толық қолдануға рұқсат етілді, өйткені ол азаматтарымыздың өмір бойы алатын, мемлекеттен алатын зейнетақысы бар. Солай ма? Сондай бар. Шектік ол жерде шектік сома қолданылмайды. Қолданылмайды. Ал содан кейін жаңағы егер де жаңағы сақтандыру компанияларымен аннуитеттік келісім шарттары болса, ол азаматтарға да ондай жеткілікті шек қолданылмайды, өйткені ол кісілер сақтандыру компанияларынан
зейнетақы алады өмір бойы. Сондай мүмкіндіктердің бәрін ескере отырып, азаматтарымыз қолданды. Бұның енді жақсы жағы бар, жаман жағы бар. Қазір, мысалы, мен әскери саланың маманы емеспін, бірақ мен сақтандыру арқылы, сақтандыру компаниясымен келдім. Аннуитеттік договор жасадыңыз, келісімшарт. Толық алып алсам болады. Қазір толық алып алған емес. Сіз ол ақшаны, мысалы, ақшаңызды, жинаған ақшаңызды сақтандыру компаниясына аударасыз. Жаңағы аннуитеттік келісімшарт бойынша. Одан қалған сома тағы да жиналып қалса, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына сіз сол ақшаны қолдануға мүмкіндігіңіз бар. Ол туралы ақпаратты әр бірыңғай жинақтаушы зейнетақының салымшысында жеке кабинет бар. Жеке кабинетке жаңағы электрондық қолтаңбамен кірген кезде толық ақпарат тұрады. Шотыңызда қанша ақша жиналды, қаншаны қолдана аласыз, ол ақшадан қанша салық ұсталады, немесе қанша ақшаны инвестициялық басқару компаниясына тапсырау аласыз, беруге уақытша жаңағы басқаруға беруге болады туралы ақпараттың бәрін көрсетіп қойдық. Мұның екі жағы бар дедіңіз, дұрыс қой? Яғни мұның деп отырғанымыз жаңағы ақшаны шешіп алудың, зейнетақы қорындағы қаражат шешіп алудың жақсы жағы бар, жаман жағы бар дедіңіз. Жаман жағы неде? Жақсы жағы түсінікті, ол үй алады, ипотекасын жабады, тағы басқа. Ал енді жаман жағы? Жаман жағы дегеніміз былай, зейнетақы жинақтары бұл азамат зейнет жасына келген кезде өзінің күнкөрісіне арналған қаражат. Ал енді қараңыз. Зейнетақы алмай ма бұл азамат? Бұл азаматтың зейнетақысы азайып қалады. Қазір мен міне есеп ретінде көрсетейін. Егер азаматтың 15 миллион жинаған қаражаты болса, орташа есеппен ол азаматқа 81 мың зейнетақы есептелу керек. Егер зейнет жасына жеткен кезде. Бүгінгі күнде жетті деп ойлайықшы, соған келтірген кезде. Ал егер де ол азамат осы зейнеткерлік жасқа жеткенге дейін соның 9 миллион теңгесін шешіп алып, жаңа ең төменгі жеткілікті шек 6 миллион қалтырса, ол азаматтың бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан берілетін зейнетақысы 31 мың теңге болады. 31 мың теңге ай сайын. 31 мың теңге болады. Енді 31 мың теңге ол ең төменгі зейнетақыдан төмен, сондықтан ең төменгі зейнетақы ретінде 33 мың теңге берілетін болады. Ал енді қараңыз, сол кезде азамат ойланады. Егер де ол жаңағы несиесін төлеген тиімді ма, немесе жаңағы үй алған тиімді болды ма ол кісіге, жоқ, зейнетақы алу тиімді болды ма. Мүмкін егер облысының жаңағы несиесі сол 50 мың болатын болса, 80 миллион зейнетақысын алып, ипотекасын төлеп ары қарай жүре бергені дұрыс па еді деген шешімді әр азамат өзі қабылдау керек, және өзі оған өзінің құқығы деген ғой, соған тәуекелге барады. Мысалы, кейбір азаматтарымыз қазіргі күнде бекер алған екенмін деген сияқты. Ондай азаматтар бар ма? Ондай да бар. Ондай да бар. Мысалы, кейбір азаматтар туыстарына келіп жатыр, әрине, туыстарына, балаларына беріп қойған жайттар бар. Ол кезде зейнетақысы азайып қалды. Енді келіп, неге менің, мысалы, құрбым менен көп жалақы алады, екеміз бір мекемеде зейнетақы алады, бір мекемеде істеп едік, жаңағы өтіліміз бірдей еді деп сондай өтініштер түсіп жатады. Бірақ ол өкінішке орай қайтарылмайды қолданған ақша. Қайтарылмайды. Мұрат мырза, не үшін қазақтар осыны алады? Осына. Мен екі себебін көремін. Біріншіден, мен ол жасқа жетем ба, жетпейм ба деп есептейді, өйткені жыл сайын зейнет жасы ұлғайып жатыр. Екінші мәселе, ол ақша, ол қаржы, қазір жинап жатқан ақша, ол 60, мен мысал қазір 30-дан астым, 60-тан асам дегенше, менің қазіргі қаржым қаншалықты құнды болады, инфляция оның бәрін жеп, мен ол уақытта алатын 81 мың теңгем ештеңеге жарамай қалуы мүмкін да, ештеңеге. Көрдіңіз ба? Енді оны есептеу керек, оны тек қана осының бәрін инфляция жеп қойады деуге болмайды. Ол қай кезде болсын инфляция болады, қай кезде болсын экономика қызметін атқарып тұрады. Ол инфляция бір жағынан жегенімен, екінші жағынан инвестициялық табыс кіріс келіп отырады ол ақшаға. Қанша болды инвестициялық табыс? Инвестициялық табыс биылғы жылы 7,5%, ол инфляциядан жоғары.
ресми инфляциядан. Ресми инфляциядан жоғары. Ресми инфляция 30% болды, е? Енді ресми инфляцияны мен қазір айта алмаймын. Ол, мысалы, бағаға байланысты, әр валютаға байланысты, оның неше түрлі жаңағы нарықтағы конъюнктураға байланысты өзгеріп отырады. Бірақ енді былай қараңыз. Мысалы, бұның ішінде тағы да мені балаларым асырайды деп балаларына беріп қойған азаматтар болады. Кейіннен өкінішке орай балаларынан ондай ақша түспегенін байқаған кезде немесе ай сайын ақша сұрап тұрғанға ыңғайсызданған аталарымыз, апаларымыз сондай ұсыныстар айтып жатқан жайттар бар. Осы уақытқа дейін екі түрлі зейнетақы алып келді ғой. Дұрыс қой, біздің мемлекеттен. Мемлекеттен дегеніміз жаңағы ортақ зейнетақы мен базалық зейнетақы мемлекеттен беріледі. Өзінің жинаған қаржысын алды. Жинақтаушы зейнетақы жүйесінен берілетін зейнетақы бар. Қазіргі күнде мемлекеттен берілетін зейнетақы азайып, жинақтаушы жүйесінен берілетін зейнетақы көбейіп келе жатыр. Өткені берілетін қанша қазір? Өткені мемлекеттен берілетін зейнетақы ол азаматтардың кеңес өкіметінде 1998 жылға дейінгі еңбек өтіліне байланысты. Көрдіңіз ба? Қазіргі күнде көп зейнеткерлердің 1998 жылға шейін еңбек өтілі бар. Ал кейіннен, мысалы, 1978 жылы туған азаматтарымызда ондай кеңес өкіметінде жұмыс істеді деген өтіл жоқ. Өтіл тек зейнетақы қорына ақша төленген кезден бастап есептеледі. Сондықтан мемлекет ештеңе төлемейді ғой деймін. Мемлекеттің жаңағы беретін ортақ зейнетақысы ол азаяды. Қанша? Биыл мысалы? Кейіннен құрайды деуге болады. Тіпті жоғалады. Тіпті жоғалады, өйткені 80 жаңағы 1000 біздің есептеуіміз бойынша 1980 жылғы тұрған азаматтарда ортақ зейнетақы болмайды. Мүмкін енді заңда бір өзгерістер енгізіп, жаңадан бір компоненттер кірмесе, ондай нарықтық экономиканың осы жолды, осы бағытты көздеген сәтте ол кісілерге жаңа ортақ зейнетақы төленбейді. Яғни Мұрат мырза, бір сөзбен айтқан кезде сіз қанша жинадыңыз зейнетақы қорына, сонша қаражат аласыз. Соған инвестициялық өсіміңіз бар ғой жаңағы. Инвестициялық өсім әрине бар. Ол да болса. Ол жылдан жылға өзгеріп отырады. Бір жылда 15% болып. Сіз көбейген сумманы аласыз, дұрыс па? Зейнетақын алған кезде тағы да салық төлейсіз ба? Салық ұстайсыздар ма сіздер? Зейнетақы алған кезде салық бұл қазіргі заңда бар, бірақ енді болашақта қарастырылады деген ұсыныстар болған. Ол жаңағы салықты мүмкін өзгертіп алып тастауға көзделген бір ұсыныстар болып жатты, бірақ ол әлі заңға енген жоқ. Бұл жерде енді ең маңыздысы мына болашақ зейнетақыны жоспарлау мәселесі туып тұр. Бұл дүниежүзінде іске асырылған механизм. Бұны енді Қазақстанда да біз қолданысқа енгізіп жатырмыз. Ол туралы әр азамат өзінің жаңағы неше жылда зейнеткерлік жасқа толады, сол туралы есептеп өзінің болашақ зейнетақысын есептеуге арналған зейнетақы калькуляторын енгіздік біз. Бар, иә, қазір? Бар, сайтта бар, EMPF.kz сайтына кіріп, әр азамат тексеруге болады. Ал енді ол соммамен әрине қанағаттанбаған жағдайда азамат әрекет жасау керек. Қосымша, мысалы, ерікті зейнетақы жарналарын салып, содан кейін жұмыс берушінің уақытылы зейнетақы жарналарын төлеп тұр ма, төлемей тұр ма, оны қадағалау керек. Және де, жаңа айтып кеттім, инвестициялық портфельді басқару компаниялары қызмет атқарып жатыр нарықта. Ол біздің азаматтарға өзінің зейнетақы жинақтарының жартысын, бір бөлігін сол компанияға аударып, болашақ инвестициялық табысын жоғарылатуға мүмкіндік береді. Бұл компаниялар сенімді ма? Енді сенімді болғанда оны қаржы нарығын дамыту агенттігі бар, сол
агенттікпен қадағаланады, лицензия беріледі, жеткілікті капиталын қарап отырады. Ол, Мұрат Мырза, ол компаниялардың, сіз айтып отқан инвестициялық компаниялардың сіздерге қарағанда табатын инвестициялық табысы жоғары ма? Қазіргі көрсеткіштерге қарағанда ол компаниялардың инвестициялық табысы жоғарырақ. Мысалы, сіздер бұл тұрайтыңыз 7% болды. Олардық қанша пайыз болды? Олардық 9%-ға шейін барады. Сондықтан, бұл енді... Сіздердің, Мұрат Мырза, табатын инвестициялық табыстарыңыз жоғары ғой, негізі, иә? Сіздер, мысалы, 10% тауып, оның 7%-ын аударастар ма, әлде 7%-ын аударастар ма? Ұлттық банк басқарған. Сол ұлттық банктың басқаруына өтеді, түскен сәттен бастап. Содан соң азамат өзі шешім қабылдап, жаңағы жекеменшік компанияларға аударуға құқылы. Ұлттық банктың жаңағы неге кірісі төменірек десеңіздер, сол сомманың арасында осыдан 2 жыл, 3 жыл, немесе 5 жыл сатып алынған қаржы құралдары бар. О жерде нарыққа, нарықтың жағдайына қарасты жаңағы проценті болған, кірістің есебі сол кезге белгіленген. Соны алып қойған. Оны ол жаңағы мерзімі біткенше сақтап отырамыз. Сақтап отырымыз керек. Сол кезде біз толық пайда аламыз. Сол үшін ол ертеректе салынған ақшалардан табысы кішкене азырақ болу мүмкін. Қазіргі салған құралдардың табысы жоғарырақ болу керек, жоғарырақ болу мүмкін, оны да ескере отыру керек, әр жылда сонда өзгеріп отырады. Және де жаңағы валюта курсы бар, жаңағы құнды қағаздардың курсы бар, соған қарап өзгеріп отырады. Ал енді бір қазіргі сәтте көп азаматтарымыздың біздің бір көңіл бөлмей жатқан жағдайы, ол біз жұмыс істеп жүрміз дейді. Бірақ зейнетақы қорына жарналар уақытылы Дүспейді. Ол туралы қадағаламайды, жұмыс берушіден талап етпейді деген сияқты. Біздің өтіліміз жүріп атыр дейді. Ол қате ұғым, өйткені зейнетақы жасына жеткен кезде еңбек өтілі болып, мына зейнетақы қорына жарына түскен төлімдер арқылы саналады, ол ай сайын түсіп отыру керек. Мысалы, егер 12 рет түссе, онда бір жыл боп саналады. Егер жылына 3 рет немесе 4 рет түссе, ол бір жылдық өтіл боп саналмайды. Соны біздің азаматтарымыз анық түсініп, біліп жүргені жөнді. Жақсы. Соңғы сауал, Мұрат Мырза, сіз өзіңіздің зейнет ақыңызды қалай, қайда сақтадыңыз? Менің зейнет ақы жарналарым ұлттық банктың басқаруында. Осы қорда, яғни? Да, қорда болғанда, қорда енді бүкіл зейнет ақы жинақтарының бәрі қорда ғой. Бірақ қорға түскен ақша ол қор басқармайды, оны ұлттық банк басқарады. Жоқ, ол түсінікті ғой. Сол үшін ұлттық банктың басқаруында. Беруді ойланып жүрмін, бірақ әлі шешім қабылдаған жоқпын. Бірақ басқа мақсатта алған жоқсыз, стоматологиялық, немесе жаңағы... Жоқ, мен емделуге алған жоқпын, біразын тұрғын үй жағдайымды жақсартуға, несиемнің жартысын жабуға қолдандым. Қорқыныш болған жоқ, ертең зейнетақым азайып қалады деген? Енді оның есіне мен жаңағы ерікті зейнетақы шотын ашып, соған ақша жинауды бастағам, алған кезден бастап. Сондықтан маған әлі зейнеткерлік жасқа жетуге біраз уақыт бар, соған болашақ зейнетақымды жинасам деп тырысып жатырмын. Жақсы. Көп рахмет өзіңізге. Ашықтық үшін студиямызға келіп, маңызды ақпараттар бергеніңіз үшін алғыс айтамын. Бізді көріп отырған әрбір көрерменге пайдалы ақпарат болды деп есептеймін. Жаңа бағдарламамыздың басында да айттым, пайдалы қонақ деп. Бос сөз емес, кәдімгідей іс жүзінде по факту айтатын фактімен айтатын азаматтар көп келсе екен дейміз. Өзіңізге алғыс айтамыз студиямызға. Алдағы уақытта да келіп ақпараттармен бөлісуге шақырамын сіздерді. Рахмет. Ардақтағайын, өздеріңізбен ертең жүздескенше қоштасамыз. Ел аман, жұрт тыныш болсын.